Қазақ мақал мәтелдерінің орыс тілінде баламасы. Отан туралы мақал мәтелдер. Пословицы и поговорки о родине. Отан елдің анасы, ел ердің анасы. Родина мать народу, народ мать джигиту. Туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас. Нет земли лучше родины. Нет людей лучше, чем на родине. Отанды сүю отбасынан басталады. Любовь к родине у семейного очага зарождается. Отан оттан дастық. Родина тепло, огня жарче. Ел іші алтын бесік. Родная земля, золотая колыбель. Пәлен жерде алтын бар. Өз жеріңдей қайда бар. Где-то говорят, золото навалом, но родина лучше и без золота даром. Ел елдің бәрі жақсы, өз елің бәрінен де жақсы. Все земли хороши, а своя всех лучше. Туған жердің жуасы да тәтті. И лук на родине сладок. Әркімнің өз жері жұмақ. Каждому родная земля – рай. Орағың өткір болса, қарың талмайды. Отаның берік болса, жауың алмайды. Если серп острый, без хлеба не будешь, если родина сильна, с врагом на ты будешь. Туған жердің қадірін шетте жүрсең білерсің. На чужбину попав, поймешь, как дорога родина. Елінен безген ер болмас, көлінен безген қаз болмас. Не видать добра гусю, покинувшему озеро родное, не видать счастья джигиту, оставившему край родной. Сағынған елін аңсайды, сарала қаз көлін аңсайды. Гусь тоскует по озеру родному, человек по родине. Ат айналып қазығын табар, ер айналып елін табар. Сколько б конь не кружил, к навязи своей вернется, сколько б джигит не бродил, на родину вернется. Туған жердің ауасы да шипа. На родине и воздух – лекарство. Егілмеген жер жетім, елінен айырылған ер жетім. Незасеянная пашня – сирота, джигит без родины – сирота. Ерінен айырылған көмгенше жылайды, елінен айырылған өлгенше жылайды. Потерю супруга до могилы оплакивают, потерю родины до своей смерти оплакивают. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпайық.